Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін мен сіздерге өте дәмді әрі жұмсақ, дәмі аузыңызда еритін столичный кекс жасап көрсететін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Майымызға қантымызды салып, 1 шай қасық ваниль қанты мен тұзымызды салып, жақсылап барлығын араластырамыз. Қантымыз әбден еріп, аппақ болғанша миксерлеуіміз керек. Енді біз жұмыртқамызды қосамыз. Жұмыртқамызды бір-бірден салып араластыруымыз керек. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Массамыз бен жұмыртқамыз жақсы араласу керек. Енді біз сметанамызды қосып араластырамыз. Сметанамызды араластырып алған соң апельсин шырынын қойып, апельсин седрасын саламыз. Енді біз ұнымыздың жартысын салып алып, 1 шай қасық қопсытқыш қосып, араластырып алған соң, қалған ұнымызды салып, 1 ас қасық ұн алып қалатын боламыз. Мейізімізге 1 ас қасық ұнымызды салып, мейіз бен ұнды жақсылап араластырып алуымыз керек. Мейізімізді қамырға салып, мейіз бен қамыр жақсылап араласу керек. Арнайы кекс пісіретін қалпымызға пергамент қағазын төсеп алған соң, тестамызды құямыз. Енді бар тестамызды құйып алған соң, 180 градуста ысып тұрған пешімізге 50 минутқа салып пісіріп аламыз. Міне кексіміз пісті. Енді кексімді осындай таяқшаның көмегімен піскен-піспегенін тексерсеңіздер болады. Кексіміздің үстін қант ұнтағын сеуіп әсемдесеңіздер болады. Немесе қалауларыңызша әсемдесеңіздер де болады. Достар, міндетті түрде осындай кекс жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Менің видеом сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, каналыма жазылып қойыңыздар. Алдағы уақытта қызықты рецепттер салатын боламын.